Сәлеметсіздер ма, білім алушылар. Мен Бюлекеева Гүлім Маратқызы, Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің информатика пәнінің оқытушысымын. Құрметті білім алушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы деректер қорының негіздері реляциялық деректер қоры. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты реляциялық деректер қоры ұғымын түсіндіру, жол жазба индекстерінің анықтамаларын құрастыру болып табылады. Деректер қоры дегеніміз мәліметтерді сақтауға арналған ұйымдасқан құрылым болып табылады. Бұл деректер қорының құрылымына ақпаратпен қатар оларды ұйымдастыруға, қолдануға арналған тәсілдер мен әдістер кіреді. Деректер қорын пайдалану бойынша келесті кластарды бөліп айтуға болады. Яғни ғылыми зерттеуге арналған, автоматтандырылған жобаларға арналған, ұйымдастырушы басқарудағы ақпараттық жүйелерге арналған және технологиялық процестерді баспаға арналған болып табылады. Деректер моделі және түрлері екі негізгі түрге бөлінеді. Негізгі және қосымша. Негізгі өзінің ішіндегі иерархиялық деректер қоры желілік және реляциялық болып бөлінеді екен. Қосымша деректер моделі, яғни постреляциялық модель, көп өлшемді модель және объектіге бағытталған модель болып бөлінеді. Иерархиялық деректер қоры дегеніміз жалпыдан дараға тәуелді болып орналасқан және төңкерілген ағаштар түзететін элементтер жиынтығын болып табылады. Қандай бір программалау тілінде иерархиялық деректер қоры құрылымын есептеу үшін тармақ мәліметтер типі пайдаланылады. Түйіндеп, иерархияның берілген деңгейінде орналасқан элементтің ақпараттық үрдісі, яғни байланыстар, түйіндер, деңгейлер сияқты параметрлерден сипатталады. Келесі желілік деректер қоры болып, мәліметтердің элементтерінің еркін графтар түріндегі өзара байланысқанын білдіреді. Желілік деректер қорының схемасын сипаттауға екі тип пайдаланылады, яғни жазба және байланыс. Иерархиялыққа ұқсас, бірақ олардың ара қатынасы түбегейлі басқа. Желілік үрдісте әртүрлі деңгейдегі элементтердің арасында еркін байланыс қолға алынған және программалауға қажеттілік шағын бизнеске әрқашан деректер қорын кеңінен енгізуді ұсынады. Ірі мекемелер арнайы жүйелерді программалауға өз қалауынша тапсырыс жасай алады. Кіші мекемелер көбінесе бұндай есептерді шешпес бұрын оны дұрыс құрастыра да алмады. Бұл программаның бұрынғы версиялары, яғни төменде көрсетілген. Реляциялық деректер қоры реляциондық термині латын тілінен аударғанда қатынас деген мағынаны береді екен. Қатынас деп картедж деп аталатын элементтер жиынынан тұрады. Қатынасты бейнелеудің көрнекті формасы екі өлшемді кесте болып табылады. Бұндай кестенің әрбір жолын жазба, ал бағанын өріс деп атаймыз. Деректердің реляциондық үрдісі келесі қасиеттерге ие болады. Кестенің әрбір элементі деректердің бір элементі болып табылады. Кестеде барлық өрістер дара болып табылады, яғни бір түрге ие болады. Кестеде бірдей жазбалар болмайды. Әрбір өріс бірегей атқа ие болады. Кестедегі жазбалардың тәртібі еркін бола алады және деректер түрінің өрістер санымен сипатталады екен. Реляциялық деректер қорын құруға және онымен жұмыс істеуді басқару үшін көптеген программалар дайындалған болады. Олардың барлығын деректер қорының басқару жүйесі деп атайды. Оның ішіндегі біріншісі Microsoft Access, Foxbase және Fox Pro бағдарламалары ең негізгі бағдарламалар болып табылады. Access реляциялық деректер қорын басқару жүйесі. Реляциялық деректер қорының моделін 1970 жылы американдық математик Эдгард Кот ұсынған болып, бүгінгі таңда ең танымал деректер қорының моделіне жатады. Реляциялық деректер қорының моделінде қарым-қатынас түсінігі жатады. Эдгард Кот бұл терминді кесте ұғымының синонимі ретінде енгізді. Есіңізде сақтаңыз. Кестенің бағаны атрибутқа сәйкес келсе, кесте қатарын картедж деп атайды, ал реляциялық деректер қорындағы кестелерді реляциялық кестелер деп атайды екен. Қарапайым екі өлшемді кестелер реляциялық деректер қоры болып табылады. Деректер қорында екі өлшемді кестенің жолдары жазбалар деп,
бағандар өрістер деп аталады. Дәлірек айтқанда, деректер қорында кестелерде әрбір жол жазба, ал жазба бірнеше өрістерге бөлінеді. Олар деректер қорын құру, деректер қорының құрылымын өзгерту және форма құру. Есіңізде сақтаңыз, реляциялық модель ең қарапайым модель. Берілгендерді кесте түрінде топтастыратын модель түрі болып табылады. Негізгі кілт болып, деректер қорының кестелік құрылымында болады. Кестелік құрылымда берілгендердің адрестері жолмен бағанның қиылысуымен анықталады. Кестелерді жобалау кезінде олардың құрылымдарын алдымен қағазда жасаған ыңғайлы. Кестедегі әрбір өріс оның тақырыбына сәйкес болатын жеке деректерден тұрады. Әртүрлі кестедегі деректерді байланыстыру үшін әрбір кестеде әрбір жазбаның өзіндік жеке мәнін бере алатын өріс не өрістер жиынтығы болуы тиіс. Мұндай өріс не өрістер жиынтығын негізгі кілт деп атайды. Мысалы, екі кесте ID арқылы байланыса алады. Екі кестеде ID бастапқы кілт болып табылады. Оқушы кестесінде бұл жерде екі атрибуттан тұр. Бұл жерде ID және аты. Келесі пән кестесінде бұл жерде үш атрибуттан тұр. ID, пәні, бағасы. Негізгі кілт болып ID болып табылады. Кестенің компоненттері әрбір кестеде бірнеше компонент болады. Атрибут бұл бағана атауы, мысалы ID және аты деп жоғары жақта айтып өттім сіздерге. Оқушы кестесінде яғни екі атрибут бар. Ал картедж дегеніміз бір қатардағы ақпарат, яғни кестеде үш картедж бар екен. Яғни Арман, Сәуле, Марат бұл картедж болып табылады, ал ID және аты атрибут болып табылады екен. Енді практикалық жұмысқа көшейік. Қазір MS Access-те төменде қарапайым тұтынушы реляциялық кестені құруымыз қажет. Кестеде деректерді байланыстыру үшін әрбір жазбаның өзіндік жеке мәнін бере алатын негізгі кілт рөлін тұтынушы коды атқарады екен. Тәжірибелік жұмысымызды бастаймыз. Ең бірінші баптал батырмасын үстіне шертіп, MS Access бағдарламасын үстіне шертеміз. Яғни ашылған терезеден пусть база данных деген үстіне шертеміз. Бұл жерде имя файла дейінім жерге, яғни файлдың атын жазамыз. Мысалы, біз бұл жерге тұтынушы деп жаз қояйық. Міндет түрде орналасу жерін көрсетесіздер. Ол қай жерде орналасады. Және ең соңында создать батырмасын шертесіз. Яғни бізге кесте ашылды. Осы кестенің үстіне барып, шпаның оң жақ батырмасын шертіп, конструктор режиміне өтеміз. Яғни таблица 1 дегеннің орны кестенің атын беруімізге болады. Мысалы, бұл жерге кесте деп ат бере, окей батырмасын шертесіз. Яғни конструктор режимінде кесте ашылды. Енді бұл жерге кілттік сөз болып, код табылады. Яғни бұл жерге өрістердің аттарын жазып шығамыз, яғни атрибуттарын. Бұл жерге тұтынушы, міндет түрде өрістің типін таңдайсыздар. Өрістің бірнеше типтері бар, соның ішінде қысқа мәтін деген таңдаймыз. Келесі тұтынушы. Ең біріншісінде тұтынушы коды, екіншісінде тұтынушы, үшіншісінде мекен жайы. Яғни мекен жайына да өрістің типінің типі, яғни қысқа мәтінді болып келеді. Яғни осы типтермен, яғни өріс атаулары жазылғаннан кейін міндет түрде кестенің үстіне барып шертіп, яғни открыть батырмасын шертесіз. Яғни сіздерге осы кестені сақтап алу қажет деп тұр, яғни я деген батырманы шертесіз. Яғни бізге кесте ашылды, осы кестенің ішіндегі яғни атрибуттары толық көрінбей тұр. Сондықтан үстіп жылжыту арқылы толық көрсетуімізге болады. Яғни бұл жерде мысалы А,
Бірінші тұтынушы. Мекен жайы. Абай көшесі. Номер 25. Келесі. АБ. Бұл жерде екінші тұтынушы. Республика көшесі. Номер 38. Келесі. Үшінші тұтынушы. Үшінші. Достық көшесі. Номер 17. Келесі. Төртінші тұтынушы. Байтерек көшесі. Байтерек көшесі номер 1. Енді, яғни кестеміз толығымен толтырылды. Бұл кестедегі бастапқы кілтіміз, яғни тұтынушы коды болып табылады. Яғни атрибуттар қатары. Яғни атрибуттар қатары дегеніміз АА, АБ, АС және АД. Бүгінгі тақырыпты толық меңгердік деген ойдамын. Ендеше интернет желісіндегі орналасқан OIPIC электрондық оқулықтар кітапханасындағы, яғни информатика 10 сынып атты кітабының 504 тарауында орналасқан электрондық деректер қоры тақырыбын бүгін біз толықтай меңгердік. Осы тақырыптың төмен жағында үй тапсырмасы орналасқан. Яғни бірінші жеке жұмыс, яғни 6 бақылау сұрақтарына жауап беру және төменде орналасқан 2 кесте берілген, осы 2 кесте бойынша 3 жұптық жұмыс орындау керек. Яғни бірінші жұптық жұмыс реляциялық деректер қордың басты компоненті реляциялық кесте. Яғни берілген кесте қандай заттардан құралған, мысал келтір, атрибут және кілт дегеніміз не. Екінші тапсырмамыз төмендегі оқушы кестесінде қандай атрибут басты кілт болады, басты кілт аты бола ма, әлде тегі бола ма? А. Пән кестесінде басты кілт қайсы? В. Айдос Зиятбек қандай сабақтар оқыды? С. Физикадан қай оқушы 5 алды? Үшінші тапсырма бойынша төмендегі кестеден оқушы және пән кестелерінің қатынасы қандай? Айдос Зиятбектің орта бағасы қандай? Қайсы оқушы әлі баға алған жоқ? Оқушылардың математикадан орта бағалары қандай? Яғни бұл үй тапсырмасын толық орындап, Платонс бағдарламасына кері балансқа шығамыз. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.